Шығарылымды жалғастырамыз. Жаңақорған аграрлы техникалық колледжінде World Skills 2022 республикалық чемпионатының аймақтық іріктеу кезеңі жалғасуда. Жұмысшы мамандықтың мәртебесін арттыру және шеберлік дағдыларын дамыту мақсатында ұйымдастырылған дәстүрлі додаға 28 колледжден 100-ге жуық білім алушы қатысып бақ сынауда. Жасыратыны жоқ, бүгінгі жас буын әлі де гуманитарлық бағытта білім алуға құмар, ал қазір техникалық мамандықтарға сұраныс жоғары. Өздеріңізге белгілі, Қазақстан 2014 жылдан бері World Skills қозғалысының мүшесі болып табылады. Елімізде World Skills техникалық және кәсіптік жүйені жаңғыртудың басты элементіне айналды, оны өздеріңіз білесіздер. Қазақстан World Skills қозғалысының қосылуы техникалық және кәсіптік ұлттық жүйесін қайта қарауға үшін негіз болып табылды. World Skills кадрларды даярлаудағы қазіргі әлемдік үрдістегі зерделеуге және бәсекеге қабілеттілігін бағалауға мүмкіндік береді. 2015-тен бері Қызылорда облысы осы жарыстарға қатысып келеді. Оның ішінде жаңа техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарының студенттері осыған белсене араласып кетті. Алдағы уақытта тағы да 10 құзыреттілік бойынша өтетін болады. 21 алаң арнайы әзірленді. World Skills өз ісінің үздіктерін анықтап, жастардың кәсіби шеберлігін көрсетуге талантын мойындатуға мол мүмкіндік беретін жоба. Жаңақорған аграрлы техникалық колледжіндегі байқауда үміткерлер 21 құзыреттілік бойынша бақ сынауда. Ал сайыстың алғашқы күнінде дәнекерлеу технологиясы, аспаз ісі және сән технологиясы бойынша студенттер сынға түсті. Енді қазіргі таңда бұл құзыреттілік бойынша Қызылорда облысынша 6 қатысушы қатысып жұмыс жасауда. 2 модуль бойынша, әр модульге берілген сағат 4 сағат. Осы 4 сағатта әр модуль бойынша жарысып өз бақтарын сынауда. Енді тапсырмалар өздерінің үйренген жұмыстарына сәйкес, яғни колледжінде үйренген жұмыстарына сәйкес берілді. Қармақшы аудандық аграрлық техникалық колледжінен келген Аружан Маханова қойдың жілігінен ұлттық тағам әзірлеп, сарапшылардың оң бағасын алды. Ол аспаз ісі бойынша мамандықты игеруде. Бүгінгі істеп жатырған тамағымыз ол дала қуырдағы деп аталады. Оның ішіне малдың ішек құрылыстары, май қосылады, сосын жүрек, бауыр және ет қосылады. Және көкөністерден дайындалады. Мен осы байқауға қатысып жатырған барлық қатысушыларға сәттілік тілеймін. Байқау екі кезеңнен тұрады. Бірінші кезеңде қатысушылар 3 модуль дайындайды. Екінші кезеңде 2 модуль дайындайды. Уақыт барысы бірінші кезеңге 5,5 сағат берілген. Екінші кезеңге 5 сағат берілген. Байқаудың облыстық іріктеу кезеңіне өткен қатысушы республикалық ұлттық чемпионатқа жарысқа қатысады. Ал сән технологиясы атты бөлімде бұрымдық қыздарға көктемгі жартылай пальто киім үлгісін тігу ұсынылды. 2 күн уақыт берілген сайыс кезеңінде сарапшылар киімге салынатын ою-өрнекке дейін жіті мән беретінін айтты. Сән технологиясы құзыреттілігі бойынша қазір жарысқа қатысып отырмын. Қазіргі уақытта бізге пальто тігу берілді. Барлығын 2 күн ішінде мазерлеп, эскиз сызып, соның барлығын 2 күн ішінде бітіруіміз керек. Айта кету керек, біліктілігі мен білімі сараланып, шегімпаз атанған студенттер World Skills чемпионатының республикалық кезеңіне жолдама алады. Дәулет Сағит, Санжар Мансұр, Аслан Музаров, Қызылорда телеарнасы, Жаңақорған ауданынан.